Телефердеміз, қымбатты көрермендер, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Иә, қымбатты көрермен қауым, жаңаған айтып өткендей, тәуелсіздік күні қарсаңында еліміздің әр өңірінде айтулы шаралар болады. Соның бірі, мәселен, дәл қазір бас қаламыздың әкімдігі алдында 103 жедел медициналық орталығының қызметкерлеріне 17 су жаңа жедел жәрдем көлігінің кілті табысталмақ. Аталған іс-шараға біздің әріптесіміз Серік Жұмабекте арнайы барып, өздеріңізге ақпарат беруге әзір тұр. Сонымен, қайырлы таң, Серік, сөз кезек өзіңде. Серік? Рахмет, құрметті әріптестер, өздеріңіз шүйіншілеп жеткізген жақсы жаңалықтың біз басы қасында тұрмыз. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында жасалып жатқан үлкен тарту деп қабылдауға болады. Негізгі мақсат медициналық қызмет көрсету сапасын арттыру деп отыр. Негізгі өкілдер, мамандар, біз енді дәл қазір байқап тұрғандарыңыздай барлық бұқаралық ақпарат құралдары осында, және де осы жедел жәрдем көлігінің кілтін қуана-қуана қолына ұстаған міне медицина қызметкерлерін көріп тұрсыздар. Менің оң қапталымда Нұр Сұлтан қаласы әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкенұлы. Мырза, тұра, ассалаумағалейкум аға. Мереке құтты болсын бүгінгі. Рахмет. Бүгінгі атқарылып жатқан жұмыс туралы, ауқымды іс-шара туралы өзіңізден толығырақ білгіміз келеді. Жалпы біздің бүгінгі атқару бұл үлкен мақсатымыз, президентіміздің елбасының тапсырмасына сәйкес қазіргі таңдағы жалпы медициналық сапаның деңгейін жоғарылату бойынша Нұр Сұлтан қаласындағы көлемді түрде жұмыстың жалғастыру жасап жатырмыз. Соның ішінде міне бүгін арнайы жедел жәрдем көліктерін табыстап жатырмыз. Бұл үлкен айтқандағы бастама, себебі біз жылдың аяғына дейін 52 көлікті табыстайтын боламыз. Бүгін 20-дай астам көлікті табыстадық. Бұл заманауи талапқа сәйкес біздің осы жалпы қаладағы көлемді түрдегі осы жедел жәрдемнің толық мәселесін шешу. Себебі өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда бізде 613-дей медициналық қызметкерлермен, оның ішінде 70 арнайы медициналық қызметкерлердің сапалық деңгейін жоғарылату бойынша біз олар қызмет көрсетеді. Екінші мәселе, біздегі қазіргі таңдағы осы енді күніне мысалы әр көлік мысалы 1500-ден астам адамдарға қызмет етеді. Меніңше бұл сапалық түрдегі жаңағы 10 минуттан артық уақытына қысқартылуға мүмкіндік береді. Себебі енді көп жерлерге жеткілікті емес, мына уақыттық мерзімдегі. Айтады ғой, жалпы адамға тез арадағы 6 сағат уақытын тиімді көрсетіп, медициналық қызмет көрсету. Сондықтан да сол жаңағы 1500-ның қызметкерінен шығудың жедел жәрдемге шұғылданған азаматтардың ішіндегі 35% көбіне балалар мысалы. Сондықтан да меніңше мына бүгінгі мына реанимобильдер тез арада өзінің жаңа заман талабына сәйкес айтқандағы шетелдік көліктерден де аналогынан алыспайтын, меніңше үлкен бір сапалық деңгейде ұйымдастыратын жақсы көлік. Рахмет сізге. Бұл жаңалықты, бұл шүйіншілі хабарды Нұр Сұлтан қаласының тұрғындары қуана-қуана қабылдайтынына сенімдіміз. Рахмет, істеріңіз берекелі болсын. Құрметті әріптестердей ақ қала абзал жандар, өздеріңізден бір әдемі қошемет, жүздеріңізден жылы бір қуаныш көргіміз келіп тұр. Әдемілеп қол соқпайықшы, міне тікелей эфир бүкіл Қазақстан көріп отыр. Бүкіл республика осы шүйіншілі жаңалықты көріп отыр. Қадірлі көрермен, бізге қолымызда бар ақпарат бойынша қазірге дейін тура осындай 52 жедел жәрдем көлігі табысталған екен. Дәл қазір енді барып отырып өз көзімізбен осы көліктерді көрейік, артықшылығы қандай салыстырмалы түрде. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Кіріп көрсек бола ма? Біз тікелей эфирдеміз. Саламатсыз ба? Міне шынымен де сәл басқа көліктерге қарағанда өзгеше, ыңғайлы. Сізден естейікші, қандай артықшылығы бар салыстырмалы түрде? Машина өте кен. Саламатсыздар ма? Машина өте кен. Носилкамыз Италиядан заказ берген, специально осы машина үшін. Машина носилканы қозғалтып, ішінде кенде жүруге болады. Мына аппаратура келді, бірінші рет осы аппаратурамен жұмыс істеп жатырмыз. Өте кен, ыңғайлы. Шкафтары бәрі ыңғайлы. Кислород все можно поставить, зарядкала бізде. Все оснащение, все хорошее. Единственное, вот действительно, әкімге рахмет, үлкен осындай машина сыйлап отқанына. Денсі бірінші осы машиналар болса, ары қарай уже бәрін істеуге орындауға болады ғой. Иә. Рахмет сізге. Көп рахмет. Шынымен де қадірлі көрермен, көліктің жедел жәрдем көлігінің болғаны, санының көп болған әрине жақсы, бірақ ең басты дүние біз ойлаймыз, ауырмаңыздар және ауырмаудың жолын іздеңіздер дегіміз келеді. Құрметті әріптестер, қазірге біздегі бар ақпарат осы. Жақсылық болсын, қуаныш болсын, сөз өздеріңізде.